өте жеңіл әдіспен түшпәра дейді бір жерлерде пельмен дейді. Короче, соны дайындаймыз. Мен бірінші салмасын дайындап алдым. Өйткені кішкене пиязды турап несеп қойсаң су шығып неге фаршқа сіңіп тұрады. Пияз бен фаршты араластырып, тұз қосып, қара бұрыш қосып, кішкене араластырып, холодильникке салып қойдым. Менде бір пияз, бірақ егіз пияз болғаннан кейін менде біреу жетеді. Майдалап турап, үстіне бір шай қасық тұз, қара бұрыш, сосын кішкене қызыл бұрыш септім. Көп емес, қызыл бұрыш кішкене ғана септім. Сосын жаңағы екеуін қосып араластырдым да, одан кейін қамырымды илеп алдым. Қамырға жылы су, бір жұмыртқа, екеуін қосып әбден араластырып алдым бір-біріне. Одан кейін үстіне кішкене бір ас қасық тұз, шай қасық, ас қасық емес. Екеуін әбден араластырып болғаннан кейін үстіне ұн қостым. Баста нормально електен өткізіп жатқанмын, содан кейін қоя ғой самал деп қайтадан үстіне аудара салған соң екеуін қосып кішкене қатты қылып илеу керек. Пельменге қатты қамыр болса ол күшті болады. Сонымен қатты қылып илеп холодильникке 20 минутқа қалдырдым. Менде қамырларды, мен мысалы осы қамырдың өзін мен 3 бөлікке майда жайған қамырларды жақсы көремін. Өзіме ыңғайлы солай екен. Сонымен жайып алып, пельменді түйіп, вуаля, болды, короче. Готов. Менде қамырларымды осылай аз-аздан жайған ұнайды маған. Кейбіреулер үлкен кәдімгі етке жайғанды жақсы көреді. Мен иногда өйтіп жаямын. Основной мен кішкентай қылып жаямын. Өйткені менде балаларым жерге жайғанда жер столға балаларым менде жағаласып кетеді. Қамырыңыз жұқа болып кетпеу керек. Қайнатқан кезде езіліп кетеді. Кішкене қалыңдау болған дұрыс.